Құрметті Ютуб көрермендерім, мінекей, бауырсағымды да пісіріп болдым. Өте бір керемет шықты. Енді бір тамаша болды. Сіздерге де осылай жасауға кеңес беремін. Қазір мен дәмін көрейін сіздердің көздеріңізше соны. Қанекей, қан, бисмиллахи рахман рахим. Қараңыздаршы, қандай іші деген прям бордовый, прям қызылшадан жасалынып тұрғаны көрініп тұр. Енді білесіздер, бұл деген дәруменге өте бай болып тұр ғой. Керемет бауырсақ болып тұр. Сіздерге де осылай міндетті түрде жасаңыздар. Қан, керемет болыпты дәмі. Енді мен айтып жеткізе алмаймын, өйткені сіздер осыны жасап көрулеріңіз керек өздеріңіз, сонда ғана білесіздер дәмін. Сіздер ойлайсыздар ғой, қазір өтірік айтып жатыр ма деп. Жоқ, действительно керемет.